Бір күн қалада жоба саясында Петропавлға оқушыларға экскурсия ұйымдастырылды. Оған өңір аудандарынан 40-тан астам жасөспірім қатысты. Олар бір күн бойы шаһардың көрікті жерлерін аралап, мәдени құндылықтарымен танысады. Жоба облыс әкімдігінің білім басқармасы және облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығының бастамасымен қолға алынған. Бір күн қалада жобасы аясында былтыр 800-ге тарта оқушы Петропавлға қыдырып келіп, көрікті жерлерін араласа, бұйыл олардың саны біршама артады. 1500-ге жуық бала қаламыздағы белгілі орындарын аралап, жазғы демалысын мазмұнды өткізбек. Бүгін Уәлиханов Ақжар Айыртау ауданының жасөспірімдері ең әуелі Мир аттракционов аттракциондар паркіне экскурсия жасады. Олардың қатарында республикалық олимпиадалардың жеңімпаздары, оқу үздіктері бар. 12 жасар Дәурен Еркеш Айыртау ауданынан келген. Ол оқу озаты әрі республикалық тарих олимпиадасының бірінші орын иегері. Мен Айыртау ауылынан, Имантау ауылынан келдім. Мен Петропавловқа бірінші рет келіп отырмын. Біз Петропавловты аквапаркқа, музейге, парктарға атқарамыз. Мен өте қуаныштым. Мен осы бір күнде өте қуанышты және көңілді өткізгім келеді. Сондықтан мен көңілді болуға тырысамын. Сонымен қатар бір күндік саяхат кезінде оқушылар облыстық тарихи өлкетану музейін, Абылай хан резиденциясын және басқа да мәдени орындарды аралайды. Олар демалып қана қоймай, өңірдің сан ғасырлық тарихымен танысады. Оған қоса балалар еліміздегі ең көне ботаникалық баққа саяхат жасайды. Проект «Бір күн қалада». Бұл жоба ауыл балаларының Петропавлдың көрікті жерлерін танып білуіне мүмкіндік береді. Сондықтан біз арнайы кесте әзірледік. Яғни әр сенбі жұма күндері өңірдің аудандарынан балалар келіп, Петропавлдың көрікті жерлерін, ойын сауық орталықтарын араламақ. Жалпы оқушылардың отанға деген сүйіспеншілігін арттырып, бойларына патриоттық сезім ұялату мақсатында қолға алынған «Бір күн қалада» жобасы өткен жылдан бері сәтті жүзеге асып келеді. Осы жолы бұл акция 3 ай бойы қолға алынбақ. Ендігі танымдық экскурсияға Аққайың ауданының балалары шақырылмақ. Толғанай Бейсенбаева, Қарақат Аманжол, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.